Абайдың суретіне, мынау тұрған Абайдың суретіме, өлең сөздің ұқсаған құдіретіне, ақыл қайрат білімді тең ұстаған, өр Абайдың көтеген кім бетіне, ақын атын таратқан әрбір тұсқа, өлең менен өлмейтін салған нұсқа, арғын найман сөзіне таңырқаған, қандай арман бар дейсің бұл туыста. Біз Т3623 оқуға құштар колледжі кітап челленджін Т3723 тобына жолдаймыз. Біз Д3823 оқуға құштар колледжі. Үйірілген қышқыл тәтті сары қымыз, ауруға ем сауға қуат дәрі қымыз. Ыстықта ұлттар сусын таппағанда, ерте кеш байлар ішкен кәрі қымыз. Ашыған кең сабада алтын қымыз, бай биге шаттық берген салқын қымыз. Айтушек іштен налып саған қарғыс, кедейге келмегенде шартын қымыз. Байда бар, жарлыда жоқ тартым қымыз, көз сатып бардан ішкен халқым қымыз. Байлардың сабасында Алла құптап, кедейдің торсығында там-тұм қымыз. Сапырған жайлау жайлап байлар қымыз, шақырып бірін-бірі тойлар қымыз. Кеңейтіп жуан қарын май қосуға, сар тұзды қозы етімен шайнар қымыз. F3923-ке кітап челленджін жолдаймыз. Мы Т3723, группа челлендж, читающий колледж. Портрет у Абая. Что это, Абай или это портрет? Могущество слов и песен на свет. Умом и отвагой равно велик, какой же с Абаем сравнится поэт? Величие Акына он гордо вознес, грядущим славным примером возрос, Аргын и Найман удивились ему, словам подобны яркости звезд. Течение мысли, как море глубок, а сердце мне шепчет, он был одинок. Без радости, но с душой непреклонной, в засаду гений из мира ушел. Передаем челлендж группе Д3823. 23 топ оқуға құштар колледж кітап челленджін Ш40 23 тобына жолдаймыз. Жаз жайнап, жан жануарлар жаннаттаған, жадырап май айында науаттанған, су ағып жер айналып жаһан жанарланған, жаһанда біз таңдай таң атпаған. Қылдап жабырқаусыз жайнады жан, жұлқынып жазғы егіске жарақтанған, шынына шабық шаншып, гүл түлетіп, сайлы елім саяхатқа саяттанған. Қозы қоздап, түйе боздап, құлын қунап, даланың төл ойнақтап аяқтанған, бұзылмай айдын көлдің ақ қаймағы, құс шайқап балапаны қанаттанған. Десе кәрі жамбыл қызыл тілін, қош көріп қазақ қырғыз мадақтаған, бәйгеден күнде келген кәрі тарлан, бәрінде той тұманың аяқтаған. Ленинградцы, дети мои, ленинградцы, гордость моя, не устрою степного ручья, видим отблеск несколько струй. Если вдоль снегов хребтов, взором старческим я скользну, вижу своды ваших мостов, взор балтийский голубизну, фонари вечерние рои, золоченых крыш острия. Ленинградцы, дети мои, ленинградцы, гордость моя. Не затем я на свете жил, чтобы разбойнички чуять смрад, не затем вам, братья, служил, чтоб забрался ползучий гад. В город сказочный, город сад, не затем себе Ленинград, взор Джамбула приворожил, а затем я на свете жил, чтоб сброд фашистских громил. Не успев отпрянуть назад, волчьи кости свои сложил, у священных ваших оград, вот зачем на север бегут, казахстанский рельс колеи, вот зачем не уберегут. В ваших небрежных краях, ленинградцы, дети мои, ленинградцы, город моя. Мы, группа А3523, передаем челлендж группе Э3623. Жамбыл Жабаев, жеңіс жырын сайрандар. О, балалар, балалар, қара шығы көзімнің, қуанышы сөзімнің, күйден жегі жүрегім. Таянышым, тілегім, ардақтысы елімнің, гүл шешегі жерімнің, алдына келді қариям. Өлең боп аққан дарияның домбырасын басуға, жырынан шашу шашуға, кездесіп көзбен көруге. Халық сәнін беруге, ойламасқа бола, жырламасқа бола, осы отырған тойында. Қуаныш сыймай қойынға, сталиндік ту етіп, жеңістің қақтық дабылын, ойдан келді батырым. Қырдан келді батырым, қаладан келді батырым, колхоздан келді батырым, сол батырларға ортаға. Өзінің сүйегі ақыны шешіп жатыр жаңадан, жеңістердің ақылын біз Алатауда ел едік. Теңемек болды айға жау, біз тасыған теңіз сел ездік. Теңемек болды жаугер жау, біз атып алған так едік. Түн етпекші болды жау, біз әлемге жарық күн. Өшірмекші болды жау, батыр болған ұлымды. Құл етпекші болды жау, күнде күлген қызымды. Күн етпекші болды жау, жалмау бізді білген. Жаман бізді жеңетін, қозғалып еді алатау, табанында қалды жау, долданып еді океан. Толқыны жауға салды ойран, қаһарланды отты күн, оқ боп жауға өтті күн, қуырдықтай қуырды, күлін құмдай суырды. Жықтың шаптық семсерін, дұшпандардан ақты қан, шүберектей жыртылды өз ұлдарың игеріп. Тізгінді қолға алғанда, қарын құстай қомданып, қияға көзім салғанда, қараңдаршы не көрем. Қуана түскен ел көрем, көгере түскен жер көрем, атып жатқан мұнайды таусылмасай сел көрем. Ағып жатқан алтынды тұтасқан белде сен керемет өрлеп жатқан кереметті осы белге тым керем. Сталиншыл ұрпағым, тағы да құлақ салыңдар, болаттайын берік топ деген атақ алыңдар. Дұшпанға зу басыңдар, күннің судай шашыңдар, дұшпанға семсер қайраңдар, отай ойнап жайнаңдар. Бас көтерсе кімде кім, күрмек тілін байлаңдар, бақыт үшін отанның, бақыт үшін елімнің, ұлы Сталин атымен жеңіс жырын жырлаңдар. Біз А3423 тобы оқуға құштар колледж кітап челленджін А3523-ке жолдаймыз. Ленинградтық өренім. Ленинградтың өренім, мақтанышын сен едің. Нева өзенін сүйкімді бұлағымдай көремін. Көпіріне қарасам, көмберген су көлемін, өркеш жарасқан, сапырылған көк теңіз, шоқылардай көремін. Сапырылған көк теңіз шомылдырып кемерін. Шамы күндей жайнаған, аспанға үйлер бойлаған, арқа тұтып алыста айбын деп ойлағам. Жасағам жоқ өмірді, жау сойқанын көргелі, төккенім жоқ терімді, шер қылғалы кеудені, жасалған жоқ салтанат, жаудың болуға ермегі. Жауда қалып Ленинград, жаралған жоқ көнгелі. Жасағаным өмірді, жау біткені жеңгелі, саудыратып сүйегін топыраққа көмгелі. Қазақстан жерінен тұтастай ел кегі. Сендерге дем бергелі, жолдың кернеп қол кетті, неба аламын қорыңдар, Ленинградтың ерлері, ұрпаққа үлгі болыңдар, заманның өрнегі.